Саламатсыздар ма құрметті көрермендер, 257-ші 5-ші сынып математика тамыры баспасы. Сандар берілген, сандарын разрядтық қосылғыштарға жіктеп, ондағы разрядтық бірліктердің негізі 10 саны болатын дәреже түрінде жазыңдар делінген және үлгі көрсетілген. Осы үлгіге қарап бізде мына сандарды жіктеп көрейік. Біріншісі бізде 4723 деген сан. Бірінші 4 көбейту бұл мыңдығы болғандықтан мыңға көбейтіледі. Қосылған 7 жүздігі болғандықтан 100-ге көбейтіледі. 2 10-дығы болғандықтан 10-ға көбейтіледі. Қосу 3 бірлігі өз жазылады. Және 4 көбейту 10. Мыңда 3 нөл бар, демек 10-ның 3 дәрежесі болады. Қосылған 7 көбейтілген 100-де 2 нөл бар. Демек оның 2 дәрежесі болады. Қосылған 2 көбейту 10. Онда 1 дәреже бар, оның 1 дәрежені жазбай қойсақ болады. Кез келген санның 1 дәрежесі санның өзіне тең. Қосылған 3. Үлгідегідей жіктедік. Келесісін көрейік. Екінші 7095 деген сан. Сонымен 7 көбейтілген 7-тен кейін 3 цифр тұр, демек 1000-ға көбейтіледі. 1000-да 3 нөл бар, қосылған 0 көбейту 100 деп жазсақ болады, бірақ санды 0-ге көбейтсек, 0-дің өзі шыққандықтан оны жазбай қойсақ болады. 9 көбейту 9-дан кейін бір цифр тұр, 10-ға көбейтіледі, демек қосылған 5. 7 көбейту 1000-да 3 нөл болғандықтан 3 дәреже болады, қосылған 9 көбейту 10-ға жазылады, қосу 5. Келесі үшіншісі бізде 53802 деген сан 5 цифрдан тұрады. Бірінші 5, 5-тен кейін 1, 2, 3, 4 цифр бар, демек 10000-ға көбейтіледі. 10000-да бізде 4 нөл бар. Қосылған 3 көбейтілген 1000-ға көбейтіледі. 3000-дағы бір жағынан, немесе 3-тен кейін бізде 3 цифр тұр, сондықтан 1-ден кейін 3 нөл жазамыз, сол кезде 1000 болады. Қосылған 8 көбейтілген 100 болады, 8-ден кейін 2 цифр. Қосу 0 көбейту 10 десек болады, бірақ 0 тұрған жерде жазбай кетеміз, өйткені санды 0 көбейтсек 0-дің өзі шығады. Және бірлігі бар, қосу 2. Енді 5 көбейтілген 10000-да бізде 4 нөл бар, демек 10-ның 4 дәрежесі. Қосылған 3 көбейту 1000-да 3 нөл бар, демек 10-ның 3 дәрежесі. Қосылған 8 көбейтілген 100-де 2 нөл бар, демек 2 дәрежесі болады, және бізде қосу 2 бірлігі бар. Төртіншісі бізде 80456 деген сан. 10000-дығы бірінші 8 көбейту 10000 болады. 8-ден кейін бізде 1, 2, 3, 4 цифр бар, сондықтан 10000. 10000-да бізде 4 нөл бар. Қосылған 0 көбейту 1000 деп жазбай қоямыз, өйткені 0-ді 1000-ға көбейтсек 0-дің өзі шығады. Келесі цифрға барайық, 4. 4-тен кейін 2 цифр бар, 100-ге көбейтіледі, демек. Қосылған 5 көбейтілген 10, қосылған 6. 8 көбейтілген 10-ның 4 дәрежесі бар. Қосылған 4 көбейту 10-ның 2 дәрежесі. Қосылған 5 көбейту 10, қосылған 6. Келесі 5-ші 37561 деген сан. 3 бірінші цифры, 10000-да 3 көбейтілген 10000-да, үйткен 3-тен кейін 4 цифр бар. Қосылған 7 көбейтілген 1000 болады. 7-тен кейін 3 цифр, 1000-да да 3 нөл. Қосылған 5 көбейтілген 100, 5-іміз бізде 100-дігі, қосу 10-дығы кейін 6 көбейту 10, және бірлігі қосу 1 тең. Сонымен 3 көбейтілген 10-ның мұнда
4 0 4 derece olat kosinin jeti koyutligin 10'nin 3 derecesi olat kosinin 5 koyutu 10'nin 2 derecesi kosinin 6 koyutligin 10 kosu 1 үлгідегі дейжік дедік. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.